Так, в общем деген, бүгін өз қолыммен тамақ жасап жемесем, мынау магазиннен бір тез дайындалатын тамақты алып алайыншы мен. Так, не бар бұл магазинде? Ассалаумағалейкум, ағай, қалайсыз? Уағалейкум, жақсы, Нұрислам, қалайсың өзің? А, жақсы, жақсы болады. Не ғой, ағай, маған ше андай тез дайындалатын бір тамақ керек еді ше, бір роллтон ба, доширак па, бір бәле беріңізші, үйге барып жеп алайын. Тез дайындалатын ба? Е, бізде как раз мына жақта соңғы пельмен қалды ғой. Тез Пельмен? дайындалатыннан. Ә, пельмен? Е. Қалай болады екен ол пельмен? Дайындай алмаймын да, қиын да просто пельмен дайындау. Андай дайыны ма? Ол дайын ғой, бұны жеп қоя саласың да болды, өзі дайын болады. А, Соңғы пешке қалды саламын, да. өзі дайын бола ма? Иә. А. Все, тегін бере саламын саған, Нұрислам. Тегін? Иә, тегін Ей, алып кет. құлайықшы, ағай, пранк ұстап жатсыз ба, ей? Видеоға түсіп Е, жатқан жоқ, жоқсыз ба? білесің ғой мен. Мә, шынымен ба? Иә. А, сіз Соңғы мен қалды саған. туған күнім екенін біліп тұрсыз ғой бүгін, иә? А, бәсе. Жоқ, білмедім. Болып, туған күніңмен вообще ала бере. Ә, мә, рахмет, ағай, мә, білгем негізі сіздің мен туған күнімді ұмытпайтыныңызды ше. Ә, рахмет, қаяқта ол пельмен? Қан? Е, міне, міне, радужный болып тұр, міне, қара, қара. А? Мынау ма? Иә, үлкен ғой, қарашы. Ә, мынау точно пельмен ба? Мынандай пельмен бола ма, не? Не мынау түрлі түсті? Е, жаңа түрі ғой бұл пельмендердің. Е, мынау срок өтіп кеткен пельмен емес па? Че-то тегін Е, беріп жоқ, жоқ. жатқаныңызға қарағанда. Жоқ, бәрі алып бара жатыр қазір. Ше, саған қалдырайын деп тұрмын осыны, соңғысын. Мә, ә, ну ладно, точно тегін ғой әйтеуір да? Тегін, тегін, срогы четкий, нормально пойдет. Ә, жарайды, ағай, онда осыны алып кете берейін мен, иә, точно тегін, иә. Ертең мә қарызға жазып қойып, анда звондап жүрмеңіз, қарыз қашан қайтаратасың, Нұрислам деп, мен ақшасын Е, бермеймін. Жоқ, туған күн ғой как раз, тағы туған күн, не деп. Мә, ағай, рахмет бар ғой, мә, құшақтап алайыншы сізді, рахмет, ағай. Бопты, мен кете берейін алып онда. Жақсы, ағай, онда сау болыңыз, рахмет ниетіңізге. Мә, жақсы болды ғой. Ә, бүгін мынау пельменді ше үйге барып дайындап, сосын, мә, айтпақшы, достарым шақырмағалы көп болды ше. Бүгін Адок шақырып аламын ау деймін ше осы пельменді жеуге. Жақсы болды ғой, досым да қуанып қалатын болды. Так, үйге келіп қалдым. Үс, үс, үс. Е, Үс. Адок. Үс, үс, пошын, пешін, Е, пошын, пешін. Адок, родной, қалай Пошын, жағдай? пешін. Пошын, пешін, Е, пошын, пешін. мынауың естімейді ғой, Пошын, Адок. пешін. Ух, че там, брат, қалай жағдай? Е, Е, ма, е, қалай Адок, заман? е, е, качок болып Е. кетіпсің ғой. Е, Е, бойың качок менен де болып- өсіп кеткен ба, е, қалай өзі? Мә, гараж жабуды ұмытып кеттім ғой негізі, тихаря неғып жатқан. Е, мә, Ау, қойшы жетпей сен, кетіп мә, барасың. өтірік неғылмай ақ қойшы, қыздар көрсін деп әдейі істеп жатсың ғой, иә. Ей, ей, қалай, дене нормально шығып қалған ма? Е, Ары, спичка едім ғой. Базар жоқ, Адок, е, Қарасай, Милка қабылдап жүрмін, қара шоколад қабылдап. Е, базар жоқ, е, андай правильный питание да. Ей, Е, қара, Адок, бір қолмен көтересің сен. е, Вот, сен анау Айданан жақсы көретін едің ғой, білесің ба? А? Айданан жақсы көретін едің ғой, білесің ба? Айдана дейсің ба? Е. Е, сол Айдан айтқан бағана, мә, Адок качок болып кетті ғой деп, сол кезде сенбеген едім, шынымен качок болып кетіпсің ғой, базар жоқ. Ол кім, е? Е, қойшы, жақсы көретін едің ғой бірінші класста, есіңде ба? Бірінші класста дейсің ба? Е, не істеп жүр ол өзі? Е, Тірі ма, аман ба? сол, короче- Соңғы рет мен спичка деп мазақтап еді. Сол ғой, сен арық, чет, қортық деп мазақтап еді ғой кезінде, бойы кішкентай деп. Сол бағана айтады, мә, Адок качок болып кетіпті, маған қарай ма екен қазір деп қояды. Сөйтіп айтқан ғой оған, ой, Адок қортық қой ол деп едім. А, айтпадым ба или? Мақұл, қолындағы не ол мынау? Мә, мынау манты ма, не? Е, Пельмен ба? сен білесің ба не мұның манты екенін? Е, бұл хит қой қазір. Қойшы. Е, маған тегін берді ғой осыны, білесің ба? Е, Туған Нұрис, күніме. Бұны қай жақтан тауып алдың сен? Е. Магазинде таппадым ғой іздеп. Ей, магазинде тұр екен, ағай тегін бере салды маған туған күніме. Е, тоқта, сен мен туған күніме құттықтаған да жоқсың ғой, е, Адок, бола ма не сондай? Е, туған күнің ба, не? Е, сен туған күнім екенін де білмейсің ба, не? Туған күніңе, мә, мен Кетші саған бар. гантель сыйлайын да, мә. Ей, Кетші бар, гантель сыйлап ой. жатырмын мен ей. Мен білесің ба, осы мантыны сенімен бірге бөлісіп жеймін деп ойладым ғой. Ой, кетші, Адок, ренжідім саған, ой. Ей, е, қумашы, мә, мен білген жоқпын ғой. Мен Ой. дейтін білесің ғой. Мен сен бірақ- бар ғой, мен білесің ғой, мен гантель сыйлаймын ғой, мә, гантель. Мә, рахмет, онда үйге Качок қойып боласың. қояйын, көтере алмаймын мен ананы, үйге қойып қояйын, қолымда манты бар. Достар, 97% адамдар менің каналымда тіркелмей көреді екен. Эх, бұл не сұмдық, достар? Менің мақсатым осы жылы қайтсем де 100 000 подписчикке жету болып тұр. Давайте сол үшін қазір мен 3-ке дейін санаймын, сендер болсаңдар, тіркеліп алыңдар. Бір, екі, үш. Тіркелдіңдер ма? От души онда. Өзің жейсің ба ананы? Ей, жоқ, ей, саған бөлісіп беремін енді, қанша жерден андай Е, арам болсаң да бәсе. досымсың да, е. Е, бәсе, ё-моё, бәсе, бәсе, Е, бәсе. негізі дәмін көргенсің ба, қандай екенін, тәтті ма? Сол көрмегенмін ғой, сол қызығып кеткенмін. А, жарайды, онда пісіріп жеп алайық оны. Айтты ғой маған, тез дайын болады деп, пешке сап қоясың, өзі піседі деді ғой, короче. Так, пешке сап қояйын онда Аны мынаны. қойшы, сондай ма, не? Иә. Оны суға қайнатпайсың ба? Жоқ, ей. Е, мынау қолымнан түсіп кеткен де өзімен өзі. Е, жарайды, онда пісе берсін, мына жақта отырып біз оған дейін әңгіме айтайық, ә. Отырсай, мен саған айтып беремін Айданан не деп айтқанын. Қазір, қазір, қазір. Не істеп Май отырсың? Пісірмей ма, е? Е, ана суға қайнамай ма, не сонда? Базар жоқ. Ей, сөйтіп піседі ол, суға Қызық қайнап болып қойды. тұр ше маған. Е, оң А, қоя қызық берсе, болып тұр оң кәдімгідей. қоя берсе, адок. А? Е. Не? Кел бара. Мынау кім Қашты мынау? аяққа. Кім мынау? Неғып жүр? Сенің үйіңде неғып жүр бұл? Е, неғып жүр болғанда, сен білмейсің ба, не? Бүгін мен туған күнім ғой, соған туған күнімді түсіріп алайын дедім, қалай өткізгенімді. Мәссаған, е, көп адам келу керек қой туған күн. Екеуміз ақ жүреміз ба, не? Енді, адок, менің досым жоқ қой басқа, білесің ғой. Е, тоқта, е, Космо бар еді ғой айтпақшы, иә. Космо? Е, звондашы, ол да құттықтаған жоқ туған күнімен. Е, Мә, Космо бар екен ғой. Шақыршы, звондашы. Мен телефон қойды, так. Ей, сен бүйтсе, адок, оны шақырайық та қазір, мен жақта тығылып, оны А? қотықтайын да үйге енді Как, келген как, кезде как? шошып Как, кетсін да. номерін тауып алайын, қазір звондайын. Алло, Алло. Космо. Кім бұл? Е, Кім бұл деген несі? е, Менің танымай ма номерім десе. сақталмаған ба, не? А, адок, сен ба? Че там, қалайсың? Жақсы, жақсы, өзің. Өзің қалайсың? Е, Жақсы. бүгін Нұристің туған күні екен ғой бүгін. Қойшы. Е, Иә. ей, туған күніне барып андай келу керек қой подаркамен. Менде как раз хит болып жатқан андай бар, пельмендер. Сенде пельмендер бар ма, не? Иә, хит болып жатқан. Көргенсің бе? Тренд болып жатыр ғой қазір. Жо, Нұристің үйінде бар. Әкелмей ақ А. қой. Либо әкелесің бе? Саған бәрібір. Әкелем, әкелем, бопты. Екеу, Бопты, үшеуін бопты. әкелем, ана жақта толып тұр менде үйде. Мә, давай, давай, алып кел, алып кел. Е, не дейді, не дейді, Онда не келе дейді? жатырмын. Келем дей ма? Иә, иә, келем дейді. Е, онда күтіп алайық та, кеттік алдынан шығып сәл. А, алдынан? Е. Жоқ, қорқытсай сен оны. А, қорқытады екен ғой, иә. Так, достар, в общем, адок Космоны күтіп алуға кетіп қалды, а мен бетіме осындай маска тағып алдым. Қазір қорқытамыз Космоны күтіп алуға. Так, онда мен адокқа көрсетіп келейін маскамды. Так, так, так. Е, адок, адок. Дори. Е, қарасай, қарасай, адок, мынаны қарасай, мынаны қарасай. Әлі деген әдемі Ә, қыздар. не қарап отырсың? Мынаны қарасай. А, ей, Не алды? не анау түріңде? Ей, маска ғой сондай, қазір қорқынышты ма? Ей, ұрайым бар ғой түріңде. Ана маскың бар ғой, ебать. Короче ше, осымен Космо А. қорқытайық та, қазір Космо келеді, мен сөйтіп Космоны? шошытып жіберемін. Иә, иә, мен артқа қарап тұрамын да бүйтіп, сөйтіп алдыға қарап қалған кезде ол менен шошып кетеді. Қой, ей, шоши ма? Иә, иә. Мә, жоғалып кеттім. Ей, Ба, қайдан? Келе жатыр, келе жатыр, болды, Таға тығыламын, алмадым ше. Е, қалай жағдай, Космо, мына? Е, жақсы, өзің қалайсың? Мә, сол Жақсы, сендер жақсы. таптым ғой әйтеуір дегенде. Иә, иә, Нұристің туған күні бүгін. Кірсе, кірсе. Е, Иә, иә. сен пельменің қайда? Е, жоғалтып алдым жаңа ше, әжетханаға отқан едім, шықсам, жоғалып кетті көз алдымда, прикинь. А, сен әжетханаға кірем деп пельменіңді сыртқа қойып кетіп, әжетханаға кіріп шықсаң, короче, пельмен жоқ дейсің ғой, иә? Бә! Космо, мен сені жеп қоямын. Қорқақ, қорқақ. Қашпа, Ей, қашпа, Космо, ей, тоқта, тоқта, ей, қашпа, қашпа. Оу, қашпа. Е, мына Ей, қорқып қашпа. қалды ғой. Ей, Е, ей, мына оят, тоқта. оят, оят, оят. Талқап мынау, ей. Мына оят, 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 оят. Үстіне секір. Ей, Космо. Оянды. Ей, Кімсің? Ей, Космо, Ей, тоқта, тоқта, ей. маска ғой. Ей, мә, бара берші, бара берші, маскамды шешіп келемін мен қазір. Так, тоқта, маскамды шешіп алдым. Ей, Космо. Ей, сен Нұрислам, сен қорқақ. Ей, сен жаман қорқақ екенсің ғой. Қолдардан қорқамын ғой, білесің ғой. Ей, менің маска ғой вообще, сонша қорыққан несі? Мә, мынаны Айдана естісе, мә, жатылып күлетін шығар. Айтпай Астына ғой, түседі. айтпай, айтпай. Е, е, Космо, айтпақшы, білесің ба, Айдана ше, қазір сені жақсы көрмейді екен, адок жақсы көреді екен, айтты ғой маған. Е, ойнап айтамын, ойнап айтамын, ойнап айтамын, жылап жатырмын мынау, ей. Туған күн дейсің, мә. Ойнап айтамын, ойнап айтамын, Ей, ойнап айтамын. тоқта, тоқта. Қой, не болды? Я, үйге кірейікші, бопты. Ол әлі сені жақсы көреді. Е, Космо, мантың қаяқта сен? Мант алып келеді деп еді ғой сен. Жоғалтып алдым, жоғалтып алдым оны. Қалай жоғалтып алдың? Аны жоғалтып Е, алыпты. в общем, қойып кеткен едім да, әжетханаға кіріп шығайын десем, ана жақта қарасам, жоқ, кетіп қалған ба, дәл алдымда тұрған еді, жоқ, кетті. Ей, кім, Космо, неғып сылтаудатып жатсың? Мантыңды қызғансаң айтсай, қызғанып Е, отырмын деп. жоқ, жоқ, расын айтамын, менде ондай көп болған, талай болған ондайдың. Ей, жарайды, онда кеттік. Менің мантым бар, сол бәрімізге жетеді. Қазір жейміз соны. Иә, үлкен манты бар үйде. Адок, білемін. Кән. Адок, дәмі тәтті деді ғой әйтеуір. Так, қазір. Ей, Мен адок. Кәдімгі, нә, қарным ашып тұр ше. А, адок, сен маған пранк ұстап отырсың ғой, мантын тығып қойдың ғой, иә, қан манты. Қумаш, мантыны тыға алмайсың ғой, су су болып тұрады Е, ғой. манты қайда, е, жеге? Не айтасыңдар? Манты, адок, мына жақта манты жоқ қой, қан ол. Сен алмадың ба, не? Жоқ, мен алмадым. Е, адок, е, мә, пранк ұстай бермеші, адок, мә. Алып келсе, жеп Ей, мен кетесің. шын, мен, ей, жоқ, ей, мен шынымен айтып тұрмын, мен алмадым. Ей, Сендер кәдімгі манты айтып жатсыңдар ма? мә, екеуің мен туған күнімде арнап пранк істеп жатсыңдар ғой. Болды, шындап айта беріңдер, қан манты. Тез жейік. Ей, не айтасыңдар? Жынды ма? Сендер қандай манты жейсіңдер? Жаңағы хитовый манты жоқ қой мына жақта. Е, Космо, вообще, сен Негізі сөйлемей ақ тұр қойшы. Қан сенің мантың, Космо, вообще? Мен оны жоғалтып алдым, айттым ба жаңа. Ей, өтірік сылтауратып, мә, Космо, өзің мантыңды алып келмейсің, еще мені тығып қойдыңдар ма? Е, қан манты Е, айтсаң, енді адок келді. ойнай бермей. Ей, мен тиіскен жоқпын мантыға. Е, сен тиіспесең, Космо тиіспесе, енді өзімен өзі кетіп қалмаған шығар, далаға қашып кетпеген шығар. Жігіттер, бопты, приколдарыңа рахмет, мә, жекші сіз қарным ашып кетті ше, қайтарыңдаршы маған, Е, қаяқта қаяқта тығып қойдың, адок айтсай. Ей, қумаш, тентек. Ә, Мынау адок не? Не болды? Не болды? Артқа қараса, ей. Ей! Ей, ұр! Ей! Ұр! Немен ойланау? Ұр! От ала, ей, от! От, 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 от! Ұр! Ұр, ұр, ұр. Ей, немен ойланау? Қайда? Ай, ай, ана, Ұтсай, ұтсай, ұтсай! Ұр! Опасный. Е, Нұрман, Нұрман, Нұрман. е, е, мынау сөйлеп жатыр ма? Е, жақындама маған, жақындама, Сөйлеп кетіп бара. жатыр, вообще ұр! Тоқта, ей, тоқта, тоқта, тоқта. Е, не деп жатыр? Тоқтан, тоқтан. Не? Нұрман. Е, е, жақындама маған, жақындама. Айран көз, жақындама. Тиіспеймін, тиіспеймін, тиіспеймін. Мен тиіспеймін. Е, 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 мынау, е. Космо полиция сонда. Алло, полиция. Тиіспеймін, кәдімгі пельменмін, кәдімгі. Е, сен бағанағы пельмен емессің бе? Иә, иә. Сен үлкейіп кеткенсің бе? Иә, мен сондай тірі пельменмін ғой. Тірі пельмен? Е, мынау. Мынау дейтін. Адок, ұстап көрші, ұстап А. көрші, ұстап көрші. Сен качок едің ғой, қорықпайсың ғой ештеңе. Ей! Мәссаған, Ей! оңбаған. Ей, ұрмасай, Космо. Айрам Ей, Космо! Ей, Космо. Ей, Космо, ашың бас! Ашың бас, Ей, ашың бас! Космо, Космо, Тиіспейтін тоқта, сияқты, тоқта, тиіспейтін сияқты, тиіспейтін тоқта. сияқты. Ау, Тоқта, Космо. Ол тиіспейді ғой. Қаяққа кетіп қалды анау? Қаяққа қашып кетті? Гарантия бар. Ема. Е, е, адок жақындап тұр, қатсай, адокқа тиіспейді анау. Е, адок шынымен, е, Е, қара. е, ұстап алды. Құлта, құлта. Космо, бе. Космо, берген. Космо, Ха, Космо қорқытса, Берген, қорқытса. Космо. Е, Космо келсе. Берген, давай. Е, мынау не? Е, ей, Мынау кім? Оңбағандар. Мынау да манты ма? Ұстап тұрсыңдар қолымда. Е, мынау кім? Сендер, е, балам, сен қайда болдың? Мен сені іздеп жүрдім ғой. Балам дей ма? Оңбағандар, сендер не істеп жүрдіңдер мен балдарыма? Баласы ма? Балам дей ма? Баласы ғой мынау. Е, мынау мен мантым ғой деп отқан. Анау сенікі ма, Космо? Иә, иә, иә. Сен мантың дәу ме еді, не осындай? Е, мен басында бұл манты онда кішкентай еді. Қазір үлкейіп кеткен, қарсы, мәссаған. Мынау да Е. кішкентай еді ма? Е, ағай, не ғой? Балаңыз мынау сонда сіздің? Мынаны қалай Иә, мен қалай мынау? балам, сендер неғып ойнап жүрсіңдер мен баламмен? Сендерге не ойыншық па не? Е, ойнап жүрген жоқпыз балаңызбен, жынды ма? Сол. Е, қазір сендер менен таяқ жейсіңдер, түсіндіңдер ма? Е, таяқ жейсің деген несі? Артық кетпесе олай Е, конкретно. адок, Е, айырсашы. Біркелі, мә! Біркелі, қазір Ей, істеп ей, аламын сені. ей. Ей! Ей! Беркел, беркел, Ей, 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 ей. Е, жеймін қазір сені. Кет бар. Ей! Кет. Ей, жақындама маған, жақындама. Полиция. Жақындама маған. Нұрис. Жақындама, қаш, қаш, қаш. Құтқар, Нұрис. Қаш. Нұрис. Құлдап қойдыңдар Не ма? қылды? Нұрис. Ей! Мә! Е, қаш, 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 Космо, қаш. Мә, құтқарайық Өзің оны. кір. Нұрис. Е, кірсе, Космо, Нұрис. құтқарсай. Нұрис, құтқар. Құтқар, Нұрис. құтқар, кір. Е, әкетіп Кірсей. жатыр Нұрис. Е, анау адок ұстамаған. Нұрис. Е, жіберіңдер адокты, жіберіңдер. Жібермей ме? Е, қайқа қашып Нұрис, жібер құтқар. адокты. Нұрис. Ей, жібер Космо, адокты. құтқарыңдар. Таста, Нұрис. Ей, Е, әкетіп бара жатыр Нұрис. Космо, құтқарсай. Космо. Құтқарыңдар. Жүріңдер артымыздан. Е, ана балта ұстамаған қашан адам. Е, анау қайқа кетіп қалды? Жоғалып кетті анау. Ей, ана қаш. Е, мынау е, балта ұстамаған емес Қаш, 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 балта бар мынаның. Қаш, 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 қаш. Қаш. Қаш, қаш, мә. Е, е, қашып бара жатыр анау, тоқта, тоқта. Е, адок. Адокты алып қашып кетті ма? Ә, білмеймін, кеттім да үйге. Мә, мен Е, қорқамын. тоқта, ей, тоқта. Ау. Адок. Адок мына тойда алып қашып кетті ма? Иә, көрдің ғой анау үлкен манты. Қолында топор ұстап алған. Е, қорқынышты анау Е, жаман. қуасың ба, құтқару керек қой енді оны. Қайқа қашып кетті? Мә, Беріп адок. қалған шығар мүмкін. Иісі, иісі бар шығар, иісі. Е, ё, е, ана тұр, ан, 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 видеоға түсірші, видеоға түсірші, полицияға хабарласамыз. Бәріңізге сәлем, достар, сіздермен Космо. Е, бәріңізге сәлем емес, түсірсей. А, бопты. Ютубқа видео істеп отырсың ба? Иә, видео. Е, анау кетіп қалды, кетіп қалды, кетіп қалды анау. Анау кетіп бара жатыр. Тез, тез кеттік, құтқарайық, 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 кеттік, тез, тез бол. Кет, кет. Е, велосипед алайық, велосипед. Велосипедке. Велосипедке мініп алайық, кеттік, давай. Давай, кеттік, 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 құтқарайық, құтқарайық. Кет, кет. Қай кетіп қалды олар? Бірінші рет көріп тұрмын, жын андай барды. Жоқ, е, анау машинамен кетіп қалды. Отырып кетіп бара жатыр. Ей, қуала, давай, қуала, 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 қаяқтан алады, қане алады? Қане алады? Ей, біздің самокатымыз жай жүреді ғой, қуып жете алмаймыз. Аналар жоқ болып кетті ғой. Мә, адоктан айырылып қалдық па не? Жоқ, айырылмадық ғой, Космо. Алыс кетпейтін шығар. Алыс кетпейтін шығар. Е, сен уайымдамай әшейін тұрсың ғой, Космо, қуасың ба? Мә, ана Өлтірмей адоктан не ғой істейтін бастысы. бір құдай біледі. Не істейміз енді? Мына жақта полицейский участок бар, сұрап көруге болады, сұрап көруге, по идее. Мә, 2 күн полицияға айтамыз ба? сұрай- Мә, Иә. Адок, кеттік онда Е, сенеді ма полицияға бізге қарай. бірақ? Е, сене ма болғанда, сенетін шығар. Видео бар ғой А, бізде. видео түсірдің ғой? Иә, иә. Иә, видео бар ғой бізде. Так, полицияға онда айтып көрейік. Е, ассалаумағалейкум, Полиция. Полиция ағай. Полиция ағай, е, полиция ағай, короче, біздің досымыз бар ғой, бағана ұрлап кетіп еді пельмендер, прикинь, соны құтқарып беріңізші, өтініш. Андай пельмендер қуасыңдар ма, не айтып тұрсыңдар бар? Сұрады, міне, видео бар бізде. Ағай, видеосы бар, видеосы бар, қарасаңызшы видеосы. Қайсысы, қайсысы, Қара. қане? Көрсетші, көрсетші. Қане, так, так. Міне, аха. алып кетті ғой дәл видеоның алдында. Ей, мені кәдімгідей лох көресіңдер ау деймін, иә? Е, ағай, Қазір заман қандай лох білесіңдер көрген? ғой, искусственный интеллект, монтаж деген нәрселер бар. Е, қандай Сендер монтаж, бар, қандай арманың бар, үй? ей, арманың бар. Менің жұмыстарым көп. Е, ағай. Арманым бар. Е, қуманшы, ағай. Ағай, айтып Жұмыстарым қой, көп. шын деп. Преступниктар ұстауым керек. Е, Ей, Ағай. кетіңдер бар. Мә, ағай, андай. Нұрислам, Ау. қоя сал. А, айтпайды бізге. Көмектеспейді мыналар. Полиция бар. Е, көмектеседі, Космо, қуасың ба, басқа қалай құтқарамыз оны? Е, ағай, өтініш, көмектесіңізші бізге. О, ол дейтін өтірік заттар ғой, не оны сеніп жүрсіңдер, ей? Ой, ағай, таза лох полиция екенсіз, кетіңізші, көмектеспесеңіз, қорқып тұрсыз ғой, мойындасаң. Ей, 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 тоқта, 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 тоқта. Көмектесесіз ба? Тоқта, тоқта, тоқта. Жақсы, көмектесемін. Е, көмектесемін, көмектесемін ғой, бірақ бар ғой, осы видеоны көріп отқан көрермендерің сенің 10 000 лайк жинап тастасын осы видеоның астына. 10 000 лайк? Мә. Иә. Е, Космо, жылама, жылама Жылама. болды, Космо, Космо, Достар, Космо, лайк жылама. басыңыздаршы. Жылама Адок болды, лайк жоғалып басады, лайк кетті. басады маған. Мә, достар, осы видеоға 10 000 лайк жинап тастаңдаршы, тез тез 10 000 лайк жиналған соң Адокты құтқарып береді екен бізге полиция. Е, ағай, шынымен құтқарасыз ғой, иә? Алдап кетпейсіз ба? Иә, жігітше, жігітше. Болды, жинап тастаймыз 10 000 лайк онда. А, жарайды онда, кеттік біз онда, тез тез лайк басайық видеоға. Кеттік, Сау Космо. болыңыз. Жұмыстар Мә. істеймін мен. Мә, ана Адокқа не істеп жатыр екен, е? Нағып алды ғой, хитовый манты бар. Мә, аналар жұлып Ә, екен ғой. Анау, мә, бәрі анау магазиннің кесірі ғой негізі. Кел, соған барайықшы магазинге, соның кесірі бәрі бар ғой. Е, осы магазин алдың ба сен? Иә, Мен иә, де сол кет, магазиннен барайықшы алғам. сол магазинге.